әйел сөзшең келеді деген бір қате түсінік бар. Қалай дегенмен де қанша жерден ағынан жарылса да, әйелдердің әсіресе еріне айта бермейтін өз құпиялары болады. Соның бірнешеуіне тоқталып өтсек. Кез келген әйел нәзік затына сай сезімтал келеді. Ол өмір жолында жолықтырған жұбы әр сәт сайын жүрегі қалаған нәрсесін айтқызбай тауып орындаса екен деп армандайды. Жарынан көңіл тапқыш ер азамат бізде сирек кездесетін жағдай. Бірақ бұл арманы жайлы ерімен еш қашан бөліспейді. Көбіне үйдегі түсініксіз айқай-шудың да себебі осыдан. Бұл кикілжің сыры кейде отбасында жария болып қалады. Мұндай жағдайда күйеу «Маған не қыл дейсің?» немесе «Алдын ала айтпадың ба? Сенің не қалап тұрғанды қайдан білемін?» деп айтылған сөзі әйел үшін төбеден суық құйғандай болады. Мұндайда көңілі жабырқаулы нәзік жан осынша жыл тұрып мені танып білмегені ме? Демек, мені шындап сүймегені ғой деп іштей толғанып күйінеді. Өзінің қолай сүйген сезімі ақталмаған сияқты күй кешеді, бірақ мұнысын тағы да еріне білдірмейді. Бірақ тымырайып қырсығып жүрген отанасын жайын отағасы жақсы біледі. Сонда нені дұрыс жасамады? Көбіне еркектер әйеліне көп көңіл бөлсе, құтырып кетеді деп жаңсақ ойлайды. Керісінше, суға қанған гүл қалай жайқалып өссе, романтик еріне тәнті әйелдің мұндайда көңілі жадырап, оған деген махаббаты арта түседі. Еркекке қарағанда әйел заты мәрт, жомарт келеді. Әйел қалауын зерттеу үлкен жеңіс, бірақ оны түсіну өте қиын. Сондықтан да арасында әйелге үй шаруасында көмектесіп, тосын сыйлар жасап тұрса, үй үнемі мереке мен берекеге толы болады. Әйелім қызғаншақ емес десеңіз, қатты қателесесіз. Кез келген әйел ерін қызғанады, бірақ оны білдірмейтіндері өте көп. Қызғанғанын білдірмеген секілді сізді арасында тексеріп тұратынын да жасырады. Өйткені бұл әйел затының отбасын сақтауда сүйенетін бірден бір стратегиялық амалы. Қалай дегенмен де әйел қызғанышын туғызып, абырой жинаймын деп ойламаңыз. Керісінше, күдік туғызатын нәрсе болса, ол туралы жарыңыз сұрап жатпаса да, оны түсіндіріп бергеніңіз абзал. Өйткені ол сұрамауы мүмкін, бірақ күдік құрты оның мазасын қашырып, отбасының берекесін алады. Өзіңізге бас салған жан-жарыңыздың кейбір түсініксіз қылығы осымен де байланысты болады. Өтірік орға жығады, ал әйелдер өтірікті алыстан сезіп қояды. Сол себепті өтірік көлгірсіп, әйел алдында абыройдан жұрдай болғанша, оған шыныңыз айтып, басқа түскен мәселені алдын ала ашып алған жөн. Ал шындықты айтудан қорықпаған ерді кез келген әйел сыйлап құрметтеп, бір артықсы кемшілігі болса кешіреді. Тіпті керек десеңіз, бұл қылыңызды құрбыларын айтып, мақтанып, шаттанады. Үйде отырған еркекті әйел заты жек көреді. Ең құрығанда жігіттермен неге серуендеп қайтпады деп ойлайды. Жұмсақ диванның үстінде қарама-қарсы телевизорға қара кешке дейін қадалып жатқан еркек әйел алдында біртіндеп құнын жоғалта бастайды. Мұны да сізге әйеліңіз ешқашан ашып айта бермейді. Әйелдер жалғыз қалғанды, нақтырақ айтқанда, қиялдағанды жақсы көреді. Сондықтан ерін үйден қудалай бастайды. Ал еркек болса керісінше бұдан күдіктеніп, тырысып, үйде жатып алады. Сөйтіп, ой еркіндігін, тізгінін жібере алмаған әйеліңіз ашушаң боп шыға келеді. Ол, сен далаға бара тұршы, мен қиялдап алайын деп айтпайды ғой.
ерінің киімін әйел таңдағысы келеді, бірақ көп еркек әйеліне бұл мүмкіндікті бермейді және бергісі де келмейді. Біздің білетін құпияларымыз осы. Ал сіз әйелдің еріне айта бермейтін тағы да басқа қандай құпияларын білесіз? Пікір бөліне жаза кетіңіздер. Сіздерге Алла разы болсын.